Достар, 2 күнде жөтелді қайтаратын тәсіл көрсетемін. Әсіресе антибиотик қолдана алмайтын кісілерге өте пайдалы. Ең алдымен 0,5 литрлік бар жоғын аласыздар да, осыған 1 дана мукалтин саласыздар. Кәдімгі аптекада 100 теңгелік мукалтин 1 данасын саласыздар да, қатты ол көпіршейді. Кейін 0,5 литрге 6 дана мукалтин салу керек. Достар, менің арнамда қызықты рецепттер көп. Кіріп, қарап көріңіздер. Егер каналым ұнаса, жазылып қойыңыздар. Осы видео ұнаса, лайк басып кетіңіздер, кімге ұнағанын біліп отырайын. Дәл осылай барлық мукалтинді салып, барлығы ерігені күтесіздер, крышкасын жаппай, ергеннен кейін ішеп бастай бересіздер. Таңертең және кешке ішетін болсаңыздар, екінші күні ақ кетіп қалады. Толық қабылдау мерзімі 4-5 күн. Міндетті түрде дайындаңыздар, ем болсын достар.